бүгінгі өтетін сабағымыз 49-шы параграф азаматтық құқық субъектілері сабақтың мақсаты азаматтық құқық субъектілерін анықтау құқықтық қатынас үш элементтен тұрады субъектілер формалар және мазмұн құқықтық қатынас құрылымы физикалық және заңды тұлғалар құқықтық қатынастардың субъектілері материалдық және рухани игіліктер құқықтық қатынастардың объектілері өзара құқық пен міндеттер құқықтық қатынастардың мазмұны азаматтық құқықтық қатынастар субъектілерінің мынадай түрлері бар жеке тұлға заңды тұлға мемлекеттік әкімшілік аумақтық бірліктер жеке тұлғалар қазақстан республикасының азаматтары шетелдіктер яғни басқа мемлекеттердің азаматтары азаматтығы жоқ адамдар азаматтық құқықтық қатынас субъектілері болу үшін азаматтардың азаматтық құқық қабілеттілігі және әрекет қабілеттілігі болу керек жеке тұлғаның құқық қабілеттілігін ешкім шектей алмайды азаматтық құқық қабілеттілікке адам дүниеге келе салысымен ие болады азаматтық әрекет қабілеттілігі адамның өз іс әрекеттерімен азаматтық құқықтар мен міндеттерді иемден алу іске асыру орындау және өз әрекеттері үшін азаматтық құқықтық жауаптылықта болу қабілеттілігі адамның әрекет қабілеттілігі оның жасына және психикалық жағдайына байланысты ал құқық қабілеттілігі көрсетілген жағдайларға байланысты емес толық азаматтық әрекет қабілеттілігі кәмелетке толған яғни 18 сегіз жасқа толған сәттен бастап келеді 14 төрт жасқа дейінгі жасөспірімдер мен жүйкесі ауру адамдар азаматтық әрекет қабілеттілігі жоқ болып саналады олардың орнына заңды өкілдері ата аналар қамқоршылар асырап алушылар жауапты құқықтық әрекеттің бір бөлігі деликтілік болып табылады диликт қабілеттілік тұлғаның азаматтық құқық бұзушылыққа жауапты болу қабілеті делегт қабілеті белгілі бір жастан мысалы азаматтық құқықтық жауаптылық 16 жастан басталады 14-18 жас аралығындағы кәмелетке толмағандар қажетті азаматтық мәмілелерді тек ата анасының асырап алушыларының немесе қамқоршыларының жазбаша келісімімен ғана жасай алады алайда олар өздерінің кішігірім жүргізуге өз табыстарын стипендияларын және басқа да кірістерін пайдалана алуына авторлық және өнертапқыштық құқықтарын жүзеге асыруға банктерде салымдар жасауға құқылы бұл әрекет ішінара деп аталады кәмелетке толмаған баланың ата анасы оның мүлкін өз қалауы бойынша қолдануға құқылы емес кәмелетке толмаған тұлғаның мүлкін азайтуға әкеліп соғатын мәмілелер жасасу үшін 14 төрт жасқа дейінгі кәмелетке толмаған баланың ата анасы алдын ала қамқоршылық және қорғаншылық органдарының келісімін алуға тиіс 14-18 жас аралығындағы кәмелетке толмағандар деликт қабілетті олар өздерінің барлық мүлкі мен міндеттемелері үшін өздері жеке жауапты алайда егер кәмелетке толмаған жас жасөспірім ауыр зиян келтірсе және бұл шығынды өтеуге оның мүлкі жеткіліксіз болса онда жасөспірімнің ата анасы қосымша жауап береді кейде өмірде адамдар ұзақ уақыт жоғалып кетеді мұндай жағдайларда сот азаматты жоғалған деп таниды немесе қайтыс болған адам деп жариялайды егер өзінің тұрғылықты жерінде ол туралы бір жыл бойы мәліметтер болмаса мүдделі тұлғалардың өтініші арқылы сот тәртібімен азамат жоғалған адам деп жариялануы мүмкін бұл адамның жұбайы ахат органында некені бұзуы мүмкін жоғалған деп танылған тұлғаның тұрған жері анықталған немесе табылған жағдайда сот оны жоғалған деп тану туралы шешімнің күшін жояды азаматтың қайтыс болғаны туралы мәлімдеме жасау егер тұрғылықты жерінде үш жыл бойы ол туралы ақпарат болмаса мүдделі тұлғалардың өтініші бойынша сот тәртібімен мүмкін болады сонымен жеке тұлғаларда құқық қабілеттілігі дүниеге келген күннен бастап ал әрекет қабілеттілігі заңда белгіленген жас аралығында пайда болады жеке тұлға туралы түсінік ал енді заңды тұлғалар туралы түсінік бере кетсек қазақстан республикасы Азамат кодексінің 33 үшінші бабы бойынша заңды тұлға деп танылатын ұйым меншік шаруашылық жүргізу немесе жедел басқару құқығында оқшау мүлкі бар және сол мүлікпен өз міндеттемелері арқылы жауап беретін өз атынан мүліктік және мүліктік емес жеке құқықтар мен міндеттерге ие болып оларды жүзеге асыра алатын сотта талап қоюшы мен жауапкер бола алатын ұйым заңды тұлғаның жеке қаражаты өз атауы мөрі болуы қажет заңды тұлғаның құқық қабілеттілігі мен әрекет қабілеттілігі жеке тұлғаның құқық қабілеттілігі мен әрекет қабілеттілігінен ерекшеленеді заңды тұлғаның құқық қабілеттілігі және әрекет қабілеттілігі мемлекеттік тіркеу сәтінен бастап пайда болады заңды тұлғаның құқық қабілеттілігі мен әрекет қабілеттілігі лицензияны алған сәттен бастап туындайды және лицензияның қолданылу мерзімі аяқталуымен немесе лицензияны жарамсыз деп танумен аяқталады заңды тұлғалардың екі түрі бар коммерциялық және коммерциялық емес коммерциялық басты мақсаты пайда табу бұған жататындар мемлекеттік мекемелер шаруашылық серіктестіктер акционерлік қоғамдар өндіріс кооперативтері коммерциялық емес пайда табуды негізгі мақсат етіп қоймайды бұған жататындар мекемелер қоғамдық бірлестіктер қоғамдық қорлар діни бірлестіктер және тағы басқалар үйге тапсырма бірінші жеке және заңды тұлғалар ұғымдарының мазмұнын ашыңдар екінші тапсырма жеке және заңды тұлғалардың құқық қабілеттілігі мен әрекет қабілеттілігінің айырмашылығы неде